Ұлы жеңіс ұрпаққа мұнат атты тәрбие сағатымызға қош келдіңіздер. Біріктіріп үміті мен тілегін, біріктіріліп барлық күші жігерін, ана үшін, бала үшін, жер үшін, жасқан бастан тосты отқа жүрегін. Білім алушылар, бұл жеңіс бізге оңайлықпен келген жоқ, оны өздеріңіз де білесіздер. Әкелеріміз, аталарымыз, апаларымыз, ағаларымыз ерлік пен отанымызды қорғады. Ұлы отан соғысына қатысқандардың есімдері аңызға айналып, тарих бетінде батыр деп жазылды. Арылтып жерден жауынды, табанға жаншы бөлімді, жеңіспен желпіп өмірді, десеңдер бұл күн қай күн? Әрине дұрыс айтасыздар, 9 мамыр жеңіс күні. Сіздердің назарларыңызға соғыс деген сөзді топтастыруға бергім деп отыр. Топтастыру жұмысын жасайық. Дұрыс айтасыздар. Соғыс бұл ұйым, опат, отқа оралған орман, төгілген жас қан, қайғы, өртенген аспан, қираған қала, қасірет, жараланған жүрек, үзілген арман. Ұлы отан соғысы жеңіспен аяқталды. Жеңіс, жеңіс. Бұл сөзді есту үшін жұрт 4 жыл күтті. Жеңіс келді, бірақ көптеген адамның жеңістен күткен үміті, күткен адамдары келген жоқ. Көптеген ананың баласы, жары, қаншама баланың әкесі соғыстан оралмады. Туған жеріне орала алмай, жат жердің топырағы бұйырған, жеңіс күнін көре алмай кеткен ерлеріміздің рухына 1 минут үнсіздік жариялаймыз. Жеңіс күні 9 мамыр бейбіт өміріміздің бастауы болған күн. 9 мамыр адамзат тарихындағы ең ауыр қантөгіс соғыс аяқталған күн. Бұл күн әділетсіздікті әділдік жеңген күн. Осынау қуаныш үшін өмірлерін өлімге қиған боздақтарды еске алу күні. 1941 жыл ақпан датқан. Сыртта аяз, ауылымызды қар жапқан. Үңірейген үрей тұр соғыс дейтін алапат аспан жерді аттандатқан. Аттан деді, ол ертең аттанады. Аттанады еңбектің ақ табаны, күрегінің орнына қару алып, жауынгердің рөлін атқарады. Ол ертең аттанады. Жартай тұр шараспан, тозған таға, үскіргірлей мәлде қозғалықтама. Әжем жүр, туған жердің топырағын тұмарғып тігіп жатыр бес қалтаға. Ол отыр, аямай ақшып алған, кеудесін мазалайды күшік арман. Аттан әке таныс қой, күрес саған, күресу керек қой, күші бар жан. Неге бізге үмітсіз тесілесің, аттан әке жолыңнан кешігесің, кеудесінде жыбыны бар пақырлар. Сенсіз де тауып жейді несібесін. Қалай сені жұбатам аңырана, сауғайт деп тәңіріңе жалынана. Мұны отырған еміз құласа егер, саған жар бізге әке табыла ма? Жалынған ғазиз анам сұрап қалған, жоғалды сол бетімен бір арман. Сенбеймін, әкең өлді деген емес, себебі ол емізден тірі. Абдрахман Асылбек, жеңіс. Жеңіс дейміз, жалауымыз желбіреп, көктем күні нұрын төксе елжіреп. Тап осындай бейбіт күнге жеткізген әкелер мен ағалар ғой ер жүрек. Қорғап қалған қаласы мен даласын, білеміз бе бабалардың бағасын. Қан майданда бала аңсап анасын, келеді деп ана күтті баласын. Жауынгерлер отан үшін ерледі, жауларына сүйем жерім бермеді. Жаным қиып туған жерім елім деп, амалғанша
көпшілігі келмеді. Боздақтардың ұрпақтары өрістеп, болашақтың бақытымен бөліспек, өткен күннің өшпей тұғын белгісі, өсіп жатыр жеңіс гүлдер жеңіспек. Ойламаңдар жеңіс көзі соғыс деп, алдарында күтіп тұрған жеңіс көп. Жетістікке жеткен сайын әрісте, соның бәрін санай бергін жеңіс деп. Бүгінгі ұрпақ өміріміздің бейбіт, өмірімізде алаңсыз күлкімізде, тыныш ұйқымызда, тербелген тал бесіктің қуанышында, отанды қорғаған аталарымыз бен әжелеріміздің мәңгілік үлесі тұрғанын ұмытпай, аталарымыздың ұрпаққа аманат етіп қалдырған ұлы жеңісін қадірлей білейік. Биік ұш бейбітшілік көгер шыны, асып өт нелер мұхит, нелер бір шыңды, қаққанда қанатыңды бірге сілген әлем жас ұрпағының өршіл үні. Сайдың серке тасындай қатар тезілген, шеу тартқан көркіне елім сүйсінген. Ән салшы сарбазым, назданып салған өзіңен. Жалаулаған алаулап жігер күшін сен, ауылым мен бауырым аңсағаным сен. Ән салшы сарбазым, назданып салған өзіңен. Ақ көгершін, қолғанат құс сен едің, бар кезім қайт ел үшін, кең дүниенің көлемін. Әділеттің құсы деп көз алмастан жолымнан, бақыт құсы болсын деп ұшырамын қолымнан. Ел тілегін алып ұш, адамзаттың бағына, қара бұлтты жарып ұш, мұхиттың арғы жағына.